Қайырлы күн, құрметті достар. Бүгін сіздермен тауық етінен окорочкадан кәуап маринаттап үйренеміз. Менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен біз осындай тауық еттерін бөліктерге бөліп аламыз. Одан соң жуамызды, сарымсағымызды, қара, қызыл бұрышымызды, майонезімізді, приправамызды, тұзымызды және сарыағашымызды дайындап қоямыз. Және де лимонның жарты бөлігі қажет болады. Ең алдымен біз тауық етін үстіне жуамызды саламыз. Онан соң оның үстіне сарымсағымызды саламыз. Одан соң лимонымыздың жарты бөлігін саламыз. Оның үстіне қызыл бұрышымызды себеміз, қара бұрышымызды себеміз және де 1-2 ас қасық тұзымызды қосамыз. Одан соң приправа для шашлыка дәмдеушімізді қосып шығамыз да барлық ингредиенттерді, қоспаларды жақсылап араластырып шығамыз. Одан соң оның үстіне майонезімізді қосамыз. Оны да жақсылап асты үстіне араластырып шығамыз. Бір келкі болуы қажет. Енді осының үстіне сарыағашымызды құямыз. Тар ыдыста жасаған жақсы, себебі маринад жақсы сіңеді. Енді біз тауығымызды пісіру үшін суымызды дайындаймыз. Ол үшін суымызға жуамызды саламыз, қызыл, қара бұрышымызды саламыз және үстінен жарты шай қасық тұзымызды салып, жақсылап араластырып, оның үстіне уксусымызды құямыз. Мінекей, дайын болды. Енді отымызды дайындаймыз. Осылайынша видеода көрсетілгендей біз таяқшаларымызға тауық еттерін салып аламыз да айналдыра отырып пісіріп аламыз. Отымыз өте қатты қызбауы қажет. Шоғына пісірсек бізде керемет болып шығады. Және де жаңағы суымызды арасында осылай кәуаптарымыздың үстіне құйып отырамыз. Мінекей, біздің кәуаптарымыз дайын болды. Дәмі өте керемет болып шығады. Жасап көріңіздер, балаларыңызға ұнайтынына сенімдімін. Маринатымыз кем дегенде 5 сағат тұруы қажет. Баршаңызға ас болсын. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Барша қажетті заттарды описание бөліміне жазып қалдырып кетемін.